Assalamu alaikum qazaq eli. Eurasia 1-ci arnasında bastı jañalıqtar aqparatlardıñ aytamanı ğalım kelmen. Äwel alqisasından bastayın. 15-degi qızdı pışaqtap tastat. Almatı oblısında bir jas öspirimdi öz üyinin mañında qan josa qılıp ketti. Jedel izdestiru şarası barısında tärtip saqçılara 23 jastağı er adamdı anıqtap ustadı. Qandıqoldıñ qarşaday qızda nesi bar? Boyjetken tiri me? Deputat Oñbay tayaq jet. Halk kalaulusun dəl üyinin altında 7 adam jabılıp sabap kettı. Kaskoyler onun kölügünde talkandap tastat deydi. Deputat kimge jakpay kaldı? Ötkünde 90 milyardtın aktivi. Keşe 1,5 milyardtın konağı üyü bugün tağı 30 milyard tenge. 6 jılga sottalgan oligarhtın kampanyaları şetelderde tıkkan pıkkanın memlekettin bilim salasına udardı. Boranbayevta bul ne kılgan bitip bolmaytın baylık. Taksistler salıqtı kalay tölüyd. Eñbek ministri jolaushı tasıp jürgen jandardıñ memleket aldındağı mindetin aittı. Выплаты четко уже обозначены и сейчас согласовано с министерством финансов. Ал интернет платформанын онсуз да устайтын комиссиясы ше. Салыктан жалтарган таксистке не болот? Махабат пен өшпенділіктің арасы бірақ қадам. Алматы облысында оқушы қызды жігіті пышақтап тастады. Сұмдық оқиға Ұзынағаш ауылында болған. Бірнеше жерден жарақат алып, үйінің маңайында қансырап жатқан 15 жастағы бойжеткенді тұрғындар көріп қалған. Ол бірден аудандық ауруханаға жеткізіліп, жансақтау бөліміне түсті. Дәрігерлер шүкір кездік оның бауыры мен асқазанын тесіп өтіп, тағы бірталай жерін зақымдағанын айтып отыр. Дереу ота жасалған қыздың жағдайы ауыр екен. Омжа бауырының зақымдануы, асқазанының зақымдануы, ülken iş mayının zahındanı, ülken iş may tamırlarının zahındalığı, yani paritalık kurşunun zahındalığı baykaldı. Operasyon şu türde jasalınıp, kazırık tanda naukastan jağdayı bir kalıpta ağır, naukas bugün jağdayı turaktalığından giyin, jansakta bölümüne, kirurgiya bölümüne, ara-ara yem üçün jalası ağıstırdı. Al tertip sakşıları küdüktünün 23 jastağı jigit ekenin anıqtaptı. Қос қашық бір жарым жыл көңіл жарастырып жүрген көрінеді. Оның аяқ астына неге мұндай қатыгездікке барған әзірге белгісіз. Қаскөй уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған дерек Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 24-ші бабының 3-ші бөлігі, 99-ші бабының 2-ші бөлігі бойынша аудандық полицияда дереу тіркелді. Жедел іздестіру шарасы барысында тәртіп сақшылары 23 жастағы ер адамды анықтап ұстады. Қазіргі уақытта деректі тергеудің толыққандығын, жан-жақтылығын және объективтілігін қамтамасыз ету үшін қажетті сараптамалық тексерулер тағайындау мен тергеу амалдары жүргізілуде. Жазым деген аяқ астынан Петропавлда жаттығу кезінде 18 жастағы жігіттің ішіне доп тиіп мерт болды. Қатты соққыдан көгалға шалқасынан құлаған ол жерге шүйдесімен түсіпті. Оқиға орнына жеткен жедел жәрдем қызметі ес-түссіз жатқан бозбаланы облыстық балалар ауруханасына жеткізген. Алайда комаға түскен жасөспірім медициналық мекемеде жан тапсырды. Дәрігерлердің сөзінше басы мен миына зақым келген оның жүрегі тоқтап қалды. Ал полицейлер тергеу жұмыстарына кірісті. Сот медициналық сараптама тағайындалған. Абай облысындағы түрмеде жазасын өтеп жатқан бұрынғы тәртіп сақшысы көз жұмды. Нөмірі 19-шы аралас күзет мекемесінде екі сотталушы жанжалдасып қалып, сол төбелеске айналған. Біреуі екіншісін бірнеше жерден пышақтап, тамағын орып жіберіпті. Полицейлер қылмыстық іс қозғап тексеріс жүріп жатыр. Ал колонияның бірнеше қызметкері қатаң тәртіптік жазаға тартылған. Ішкі істер министрінің орынбасары Игорь Лепеха сотталушы пышақты өз жасап алған, қайғылы жағдай түрме қызметкерлерінің салғырттығынан болды дейді. Бұл абақтыда күштік құрылымдардың бұрынғы қызметкерлері жазасын өтеп жатыр екен. Түркістанда бір топ адам аудандық мәслихат депутатын жабылып ұрып кетті. Оқиға Сарағаш ауданы Еркес ауылында болған. Әлдекімдер түнгі уақытта халық қалаулысының үйіне келіп, балаларының көзінше соққыға жығып, артынша көлігінің де тасталғанын шығарған. Болған жай түгел ауладағы бейнекамераға түсіп қапты. Қазір полиция қылмыстық іс қозғады. Алдын ала деректер бойынша ұрып соққандардың барлығы сол ауылдың тұрғындары екен. Ал жанжалдың неден туындағаны әзір белгісіз. Оқиғаның жай жапсары анықталып жатыр. 7-ші қазанда полицияға ерлер арасында туындаған жанжал бойынша хабарлама келіп түсті. Жанжал кезінде олардың бірі екіншісін ұрып, мүлікті бүлдіргенін айтып көрсеткен. Оқиға орнына жедел тергеу тобы шықты, аталған жайт қылмыстық кодекстің 2-1-дей бабымен тіркелді және бүгінгі таңда айғақты зат ретінде бейне жазбалар алынды. Салғырттығы тағдырын талқандады. Шымкентте тізгіндеген автобусы 6 адамды қағып кеткен жүргізуші 5 жылға сотталды. Жарыссөзде мемлекеттік айыптаушы күдіктіге 8 жылға жаза сұраған болатын.
8 yıl köp koyu deyip oylap atırım ben de özüme. Ben bärin tüsündürüp aytım o keşe. Balaşağım bar, jalgız asıraushımın. Men de ökünem endi bol tirlikke kasagana istegen jokpun. Bul sumduk okuyga biyıl 8-nji sәуірде болған еді. Жүргізушісіз қалған қоғамдық көлік төмен қарай құлдилаған күйі екі көшенің қиылысында бейқам тұрған 6 адамды қағып кетіп, 3 кісі сол жерде тіл тартпай кетті. Екеуінің демі ауруханада үзілсе, біреуі мүгедек боп қалды. Ал үкім шығарар кезде судья сотталушыны бір бап бойынша кінәлі деп тапқан. Марқұмдардың жақындарының оған кешірім бергені және оның бұрын-соңды сотты болмаған ескерілген. Екі және одан да көп адамның өліміне алып келген бап бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылып, кінәлі деп танылып, 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасына сотталды. Абақтыдан бөлек 49 жастағы ер адам енді 7 жыл көлік басқара алмайды. Жазасын қауіпсіздігі барынша төмен түзеу мекемесінде өтейді. Сотта айыпталушы салоннан шығарда автобусты тежегішке қойғанмын, алайда ақау барын білмедім деді. Дегенмен тергеп тексеру кезінде қоғамдық көліктің қол тежегішінің тартылмағаны анықталыпты. Алматылық полицейлер Өзбекстан азаматын ұрлап қоқан-лоқы көрсеткен күдіктілерді ұстады. Олар 23 жастағы жігітті көлікке күштеп отырғызып алып, Түркістан облысына әкеткен. Бауырының өмірі қыл үстінде тұрғанын тәртіп сақшыларына жәбірленушінің әпкесі хабарлапты. Жедел жолға шыққан мамандар қаскөйлерді тауып, жапа шегушіні құтқарып қалды. Көршілдің азаматы бұған дейін Шымкенттегі кірпіш зауытында жұмыс істеген екен. Бірақ басшылары еңбек ақысын төлемей, төлқұжатын тартып алған көрінеді. Ер адам елшілікке жүгіну үшін ебін тауып сытылып шыққан бет екен. Қолдары ұзын, адам еңбегін қанаушылар іле-шала оның ізіне түсіп, мойнына қайтадан қамыт кигізбек болыпты. Мені Алматы қаласынан машинаға салып, Шымкентке қарай алып қашып кетті. Бұл жаққа келіп, Ақтас деген жерге апарып, қалбалға қамап, әбеткеден қамап қойды. Келіп түскен дабылдан соң Алматының ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы мен Әуе саудандық полиция қызметкерлері Шымкентке барып, онда 31 және 29 жастағы 3 жұмысшы берушіні ұстады. Оларға айып тағылды. Басқа да ықтимал қылмыстарға қатысы бар жоғы тексеріліп жатыр. Боранбаевтың байлығы қазақстандықтардың шайлығы. Олигарх Қайрат Боранбаев мемлекетке тағы 30 миллиард теңгеден астам қаржы қайтарды. Күштеп емес, өз еркімен. Қаржылық мониторинг агенттігінің мәліметінше, бизнесменге тиесілі компания бұл қомақты қаржыны шетелден қайтарылған ақша есебінен аударған. Қаражат білім беру инфрақұрылымын қолдау қорына түсіпті. Күні кеше Боранбаевтың Астанадағы қымбат қонақ үйі, ал оның алдында ғана құны 90 миллиард теңге болатын активтер мемлекет меншігіне өткен еді. Қайрат Боранбаевқа қатысты жүргізіліп жатқан сотқа дейінгі тергеп тексеру аясында ол өз еркімен тергеумен ынтымақтасу ниеті туралы мәлімдеген. Көгілдір отынды әкелу кезінде қаражат ұрлау фактісі бойынша жүргізілген тергеу аясында Боранбаев 14,5 миллиард теңге көлемінде материалдық шығын өтеген болатын. Бұл қаражат қолданыстағы заңнамаға сәйкес білім беру саласын қолдауға, мектептер мен басқа да оқу орындарын салуға және қайта жаңартуға, сондай-ақ бүкіл республика бойынша әлеуметтік салаға бағытталатын болады. Шетелдік компанияларға тісін батырып, қиянат жасап отырған дөкейлердің тайраңдаған дәурені келмеске кетті дейді. Бас прокуратура 900-ден астам инвестициялық жобаны тексеріп жатыр. Бұл жөнінде ведомствоның ресми өкілі Дархан Дүйсенбай мәлімдеді. Оның сөзінше прокуратура мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша инвестициялық жобалардың жүзеге асуына қолдау білдіруде. Қазірдің өзінде шетелдік 27 компанияның мәселесі шешілген. Мысалы, сингапурлық Шартсем кәсіпорны Абай облысындағы цемент зауытын сатып алып, оны дамытуға 24 миллиард теңге қаржы салған. 2 жыл өткеннен кейін белгілі бір жеке кәсіпкердің талабы бойынша сот зауытты сатып алу туралы келісім шартты жарамсыз деп таныған. Бұл жағдай зауытты модернизациялауды тоқтатуға және инвестордың кетуіне әкелер еді. Прокуратураның наразылығы бойынша мәселе толық шешілді. Осындай жайттар Петропавл қаласында, Ақмола, Павлодар облыстарында және тағы басқа өңірлерде көптеп тіркелді. Инвесторлардың жұмысына заңсыз кедергі келтіргендерді прокуратура анықтап, келеңсіздікті жойдық деді. Соның арқасында халыққа қажетті әлеуметтік нысандар салынып, жаңа жұмыс орындары ашылып жатыр екен. Атқарылмаған жұмысқа ақша төлеген, Тараздың тазалығына жауапты Жасыл ел Тараз мекемесі
58 миллион теңгені мердігердің қалтасына сала салған. Мұны жемқорлықпен күресушілер анықтап отыр. Антикор мамандары мекеме жұмысын жіті тексереді. Нәтижесінде қала аумағына орнатылуы тиіс ақпараттық тақтайшалар болмай шықты. Ал кейбір аумаққа абаттандыру жұмыстары тек қағаз бетінде жасалған. Соған қарамастан мекеме тарапынан мердігерге қомақты қаржы аударылған. Сонымен қатар саябақтардағы жалға берілетін жерлер үшін жиналған 7 миллион теңгеде қайда кеткені беймәлім. Тазалыққа жауапты мекеме басшылығының соңғы 3 жылда бірде-бір конкурс өткізбегені анықталыпты. Жалпы жасыл ел Тараздың 700 миллион теңгені жоқ қылған әшкереленді. Бұл мекеменің мемлекеттік сатып алу процесінің ашықтығы жоқтығын көрсетті. Яғни бізде мысалы 1500-ге жуық, 3 жылдың ішінде 1500-ге жуық осында келісім шарт жасалған, бірақ оның біреу мемлекеттік сатып алудан өтпеген. Яғни тікелей әрбір кәсіпкер субъектілерімен тікелей отырған. Біз Астанадағы LRT-ні жемқорлықтың ескерткішіме деп жүрсек, Ақтөбеде ондай бұрыннан бар екен. Халық 2018 жылдан бері бітпей жатқан нысанға коррупция көрінісі деген атау беріп қойған. Жуырда мұндай жемқорлық белгісіне тағы бір нысан қосылатын тәрізді. LRT-дан асып түскен олғанда ескерткіш. Ақпаян Сұлтанмұратов айтады. Мектеп жайлы жылда айтып келатыр, жылда айтып келатыр. Жарын береміз, жарын істейміз, ол жоқ әлі. Шиелісай ауылындағы мына мектеп ауылдағыларға өлшем құралы секілді. 2018 жылдан бері салынып жатқан нысан әлі күнге дейін пайдалануға берілмепті. Содан болар ауылда құрылыс басталса халықтың күдіктенуі қалыпты құбылыс. Мектеп азда енді оған су құбыры қосылды. Мына ауыз суден бастады ғой. Біздерге сақалды құрылыс сөзі бір не болған ау деймін. Мынау да саған бұл да сақалды құрылыс болып қалайын деп тұр енді. Бел бітпейді мына жөнінде. Мына көрдіңіздер. Ән жерде шұқыр, мына жерде шұқыр. Ертең адам өледі мынадан қардың астында қалып. Қазір сізге может көрінген шығар былай былай жұмыс істеп жатқан жоқ. Мен потому что менің айналам бәрі қазылып тұр. Менің етім 5 балам сабаққа шығады былай. Көршімнің 3 баласы бар сабаққа шығатын. Ана жер шұңғыр етім бала я құлайды я действительно я бірнәрсе жақын болады біз. Мына құбырлар Шиелісай 1 мен Шиелісай 2-ні ауыз сумен қамту үшін жүргізілген құжат бойынша мамыр айында басталған жұмыс желтоқсанның басында аяқталуы тиіс еді. Алайда бітетін түрі жоқ. Мердігер компания ауылдың астан кестеңін шығарып қазған құдығын салып құбырын жүргізіп қойыпты. Бірақ ауылдағылар қазу жұмыстары оқтын-оқтын тұрып қалатынын айтты. Су декабрьде берілмесе, онда давайте мына жерде қанша 200 үй тұр ма? Кімнің үйінде свет жанып тұр, кімнің үйінде түтін шығып тұр? Сол үйге сол мердігер ма, әлде заказчик па? Қыстай су әкелсін мына су қосылғанша. Ашық шашық жатқан шұңқырға қарап, шиелісайлықтар қыстың көзі қырауда үйдегі бұрандадан су ағатынына күмәнмен қарайды. Шиелісай ауылының тұрғындары қазір осы колонкадан су ташып ішіп күнелтіп отыр. Ауылда 200 түтін барын ескерсе, кешке қарай мында шелегін бөшкесін арқалағандар ағылады. Адамның көптігі сонша тіпті суға келгендер түнгі сағат 12-ге дейін кезекке тұратын кездер болады екен. 44 шақырымға созылатын су құбырлары құрылыстарына қазынадан 1 миллиард 500 миллион теңге қаралған. Жұмыс межеленген мерзімі 2 айға кешіккен. Қалалық әкімдіктегілер жерасты суын іздестіру, барлау жұмыстары кезінде берілген координат жекенің жерінің үстінен түскенін айтты. Жер иесі келісім бермей сол мен қазір тұр. Насосный первый подъема. Скважина тұратын жер. Земельниге біз қатынас хат жазылды, жерді мемлекеттік меншігіне қайтару жөнінде. Қазір олар жер иесін сотқа беру арқылы үкіметке қайтару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тараптар сот арқылы ортақ мәмілеге келмейінше нысанды іске қосу кешігеді. Ал мердігер компания өкілі болса, күн жолда қазған шұңқырдың барлығын көміп аяқтауға тырысатынын айтты. Қазір 10 адамнан тұратын 3 бригада жұмыс істеп жатыр дейді. Алдағы аптада тағы да жұмысшылар қатарын толықтыратынын айтты. Ақпай Сұлтанмұрат, Марат Ақажанов, Еуразия 1-ші арнасы, Ақтөбеден. Жаңа Париж деген ауыз екі аты бар жаңа тастықтар Париж емес, джунглидегідей жүр. Өркениеттен ада қалғаны сонша өзенге барып жуынады. Қала халқы талай жылдан бері тіршілік нәрінен тарығып отыр. Жылдар бойы жылу мен жарыққа да жармаған жұрт қараусыз қалдық деп қынжылады. Ал су кіргіземін деп сендірген су жаңа әкімнің сөзі де сол су сияқты сұйылып кетті ғой деймін. Оған ұлдана жұбай куә. Слышите? Так, минуту 2-3 надо ждать, когда наберется вода. Все это вся вода. Бір жұтым таза суға зар болған жаңа тасық тұрғындар жылдар бойы өзеннен суды тасып ішет, не құдықтан басып ішет. Алқапта тіршілік нәрі тартылмағандықтан суды сатып ішетіндер де бар. Қарашаның қордаланған мәселесі мұнымен бітпейді. Саяжайда көгілдір отынның жоқтығынан көпшілік көмірмен күнелтіп келеді. Өзеннен су аламын, шайқаймын, жуамын, бала шуамын. Мен қазір енді соседтен алып жатырмын. Қыста енді біреу береді, біреу бермейді енді. Көреміз.
Инфрақұрылым игілігінен ада қалған құрылысшы саяжайы Жаңатас қаласының құрамына осыдан 3 жыл бұрын енген. Мұндағы жұрт бұрындары бау-бақша өсіріп, егінмен айналысқан. Қазір бұл мүмкін болмай тұр дейді, өйткені қала маңында өндіріс ошақтары көбейіп, жерасты сулары да жылыстап тартылып жатыр. Шілдеден кейін басталады. Су тартылады. Баяғыда 7 метрден шығатын суын қазір вообще 12-14 метрге дейін кетіп қалды. Ал Жаңатастың жаңа әкімі қаланың мәселесімен енді танысып жатқанын айтады. Келгеніне бір айда болмаған шенеунік бүгіннен қалмай су кіргіземін деп сендіріп отыр. Су құбырлары тартылып, бүгінгі күнге біз оны пробный қосып көруге, кешкісін қосып қояйын деп отырмын. Алдағы уақытта оның жаңағы жарығы, суы, газ мәселесі келгеннен кейін уже оның асфальт жұмыстары жүргізілетін болады. Алдағы уақытта бұл мәселе шешетін боламыз. Газы жоқ елдің назы көп, сондықтан әкімдік көгілдір отынды келер жылы кіргіземіз дейді. Ал қалған мәселені кезең-кезеңмен шешуге уәде беріп отыр. Ұлдана Жұбай, Еуразия бірінші арнасы, Жамбыл облысынан. Жаңалықтарымыз жалғасады, алда көретіндеріңіз. Бес нәрседен қашық бол. Есірткі менен ішкілік, әйелге қол көтеретін күштілік, букмекерге ақшаны көп салу, жарыңның көзіне шөп салу, мінезіңмен ортаға от салу. Адам болам десеңіз деп қосып қояйық. Мәдениет министрі еліміздегі ажырасудың негізгі бес себебін атады, бірақ оның ішіне кедейшілік кірмей қапты. Болмасын әйел назалы, болмасын әйел жазалы, кеудесін қаққан талайдың әйелден болған ажалы. Тұрмыстық зорлық зомбылыққа байланысты жазылған арыздардың 10% еркектерден түсіпті. Әйелінен таяқ жеп арыз жазған қай жақтың жігіттері екен? Бұл күнге де ақыры жеттік ау. Бұдан былай қазақ тілін білу заңмен талап етіледі. Оқуға түсу және мемлекеттік қызметке тұру үшін қазақ тілінен сынақ тапсыртады. Ал қазақша білмейтін қазіргі шенеуніктер қайтпек? Елімізде соңғы 4,5 жылда 869 адам өз үйінде өзінің ет жақынынан көгала қойдай болып таяқ жеп, тіпті көз жұмған. Бұл жөнінде мәдениет және ақпарат министрі үкімет отырысында мәлімдеді. Аида Балаеваның сөзінше тұрмыстық зорлық зомбылықтан осы мерзім ішінде 2000-нан астам кісінің денсаулығына ауыр зақым келген. Сондықтан министрлік мұндай қылмыстың алдын алу үшін арнайы жобаны іске асыруда. Яғни өз отбасын аямайтын жуан жұдырықты қиянатшыл кісілерге психологтар мен заңгерлер курс өткізіп, кеңес беріп жатыр. Бір қызығы, күйеуін сабайтын әйелдер де бар екен. Құзырлы органдарға тұрмыстық зорлық зомбылыққа ұшырадым деп шағымданғандардың 10% еркек дейді. Біз ең алдымен мамандардың біліктілігін арттыруға ерекше назар алдық. Нәтижесінде дағдарыс орталықтарының 70 қызметкері әйелдерді зорлық зомбылықтан қорғау тобының 280 инспекторы, сондай-ақ 5 облыстық учаскелік инспекторлары агрессорлармен жұмыс істеу бойынша оқу курстарын аяқтады. Ал Ішкі істер министрлігінің мәліметіне қарасақ, тұрмыстық зорлық зомбылық фактілері бойынша Астана көш бастап тұр. Яғни 7,5 мың қылмыс тіркелген. Одан кейін Жамбыл облысында 6790, ал Алматы шаһарында 6780 жағдай белгілі. Павлодарда бұл көрсеткіш 6,5 мың. Сондай-ақ Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Маңғыстау облыстарында да жағдай мәз емес көрінеді. Елімізде ажырасудың негізгі себептері белгілі болды. Ең біріншісі ішкілік пен нашақорлық, екіншісі лудомания, яғни құмар ойындардың құлы болу. Сонымен қатар отбасылық жанжал, зорлық, зомбылықта ат құйрығын кестіретін кесір. Ерлі зайыптылардың опасыздығы мен мінездерінің сәйкес келмеуі де серттескен сүйіктілерді айырады. Мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева отбасы саясатын нығайту бойынша ауқымды шаралар қолға алынғанын айтты. Бүгінде елімізде 156 әлеуметтік жоба іске қосылған, ол үшін 470 миллион теңге бөлініпті. Сонымен қатар, жыл соңына дейін бақытты қазақстандық отбасы интерактивті нұсқаулық әзірленеді. Некеге тұратын жұптардың отбасылық дәстүрлері мен рухани адамгершілік құндылықтары туралы ақпараттық электрондық үкімет жүйесінде бейнеролик түрінде көрсетіледі. Некеге тұруға онлайн өтініш берген азаматтар осы нұсқаулықпен міндетті түрде танысып шығуы тиіс. Үйленейін деп жүргендердің назарына бұдан былай неке қимас бұрын арнайы нұсқаулықпен танысу міндеттеледі. Үкімет өткен жиында министр Біріккен ұлттар ұйымы халық қорымен бірлесіп Астана мен Шымкент қалаларында пилоттық жобаның іске қосылғанын айтты. Яғни отбасын жоспарлау, психология, репродуктивті денсаулық, ортақ бюджетті жоспарлау және басқа да маңызды мәселелер бойынша ролик көрсетіп тегін кеңес береді. Тіпті оқыту қарастырылған. Егер де жаңашылдық сәтті өтсе, бұл тәжірибе барлық өңірге енгізіледі деді министр. Бірақ ұзатылған кездегі сыңсу фонограммамен айтылса, өміріңізде өтірік болуы мүмкін. Көпшілік тарихтың түп төркінін білмейді деген этнографтар сыңсу айту қыздың тағдырына әсер етуі мүмкін деген пікірде.
Сыңсудын сәні де мәрі де қалмады, әңгіме сода. Бүгінде жеңгелердің рөлін эстрада жұлдыздары тартып алды. Осылайша ежелгі дәстүріміз бизнеске айналып кетті. Жырым-жырым болған ырым жайлы жуырда ғана ұзатылған әріптесім айтып береді. Бүгінгінің тойында жеңгелердің рөлін әншілер атқарып жүр. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Бағдат Сәмединова қазір эстрада жұлдыздары бірінен соң бірі ұзатуға арналған ән жазып, сыңсуды табыс көзіне айналдырды деген пікірде. Олардың арасында тұрмыс құрмағаны да, ажырасқаны да бар. Тіпті кей жас әншілер бұл дәстүрдің төп төркінінен хабарсыз дейді өнер иесі. Кезінде жеңгелері сүйіп алып шыққан екі қызды, екі жағынан екі жеңгесі. Сондай дәстүріміз бар ғой енді, ал енді қазіргі заманда оны расында да сол бизнеске айландырып жіберді. Бұл кейінгі кезде өз модаға айланып кетті. Ал бір әнімен жүздеген қызды ұзатып үлгерген Зарина Омарованың сөзінше халықтан ұсыныс көп түседі екен. Бірі ырымдап сізге ұқсасын десе, енді бірі жолыңызды берсін деп тойларына шақыратын көрінеді. Қатып қалған қағида жоқ, бәрі ниетке байланысты дейді әнші. Бізге ұсыныс жасайды. Біз өзіміз ұзатайық деп ешкімге бармаймыз ғой. Тек қана бізге ұсыныс келеді. Ұзатып беріңізші, сіздей әнші болсын, сіздей жақсы болсын деп жаңағы, сіздікіндей жаңағы балалары болсын, сіздікіндей жанұя болсын деген сияқты. Тарихқа үңілсек, ежелде қыз баланы жеңгелер ұзатқан, бойжеткен елмен қоштасып жылап кеткен. Себебі? Негізі қазақ дәстүрінде бұрынғы кезде көбінесе қыздарды ұзатқанда жеңгесі. Неге жеңгесі? Себебі бұл жерде отбасылық тәрбие мәні жатыр. Себебі жеңгесі бұл осыға дейін оның алдында тұрмыс құрған, оның шынында келгенде отбасылық тәжірибесі өте көп. Жаңағы қыз ұзатып жатқан қызға сол бір күн бұрын негізі қазақ қоғамында жаңа қызды ортаға алып жеңгелері өзіндік жаңағы тәлім тәрбие берген. Десе де этнографтар заман талабына сай дәстүрдің де жаңарып отырғаны дұрыс деген пайымда. Мәселен, ұзатылар қызды екі жеңгесі екі жағынан алып шығып, әнші әнімен сүйемелдеп жүрсе жеткілікті. Яғни дәстүрдің ұмыт болып кеткенінен гөрі ұқсатып баққанымыз жақсы дейді тарихшылар. Жанар Арғынова, Иманбек Нұрғалиев, Еуразия, бірінші арнасы. Қыз алып қашам деп түрмеге түсіп қалмаңыз. Ішкі істер министрінің орынбасары ескі дәстүрмен неке қиятындардың жазасын қатаңдату туралы ойын айтты. Игорь Лепеханың сөзінше, қазіргі заңнамада бас бостандығынан заңсыз айыру бабы бар. Бұдан екі ай бұрын адам құқықтары жөніндегі уәкіл қыз алып қашуды қылмыс санатына жатқызуды ұсынған болатын. Лепеха омбудсменнің бастамасынан хабардар екенін айтты. Тіпті қыз алып қашқан үшін сотталып, жазасын өтеп жатқандар да көп деді. Мен омбудсменнің бұл бастамасын білемін. Егер мәжілісте талқыланса, біз бұл талқыға қуана-қуана қатысамыз. Мәселе өте өзекті. Өйткені халықаралық ұйымдардың баяндамасында осы дәстүріміз дау туғызып жүр. Олар қыз алып қашудың қылмыс екенін және мұны мүлдем түсінбейтін алға тартты. Расымен, салт дәстүрді жамылып, азаматтардың конституциялық құқығын бұзатындар бар. Менталитетті ескере отырып, бұл мәселені шешуіміз керек. Әлемдегі бүкіл президенттің ішіндегі үздігі, студенттік кезде Қасым Жомарт Тоқаевқа дәріс берген профессор, президентіміздің Қытай тілін меңгерудегі деңгейін өзгел басшылармен салыстырғанда ең жоғары деп бағалап отыр. Тоқаев Қытайға ресми сапар аясында араға 40 жыл салып, Пекиндегі лингвистикалық институтқа соғып, студенттік шағына шағын саяхат жасап келді. Қасым Жомарт Тоқаевтың оқыған кезіндегі бағалары қандай екен? Нұрай Құрақбай айтсын. Аспан асты елінің билігі президентімізді әдеттегідей асқан ілтипатпен күтіп алды. Әуежайда құрмет қарауылы сап түзеп арнайы ансамбльдердің сүйемелдеуімен ән шырқал. Қытайға осыдан тура 5 ай бұрын ғана ресми сапармен барып қайтқан Қасым Жомарт Тоқаевтың бұл жолы да жоспарлаған кездесулері көп. Әуелі Қытай төрағасымен маңызды тақырыптарға ұзалды. Оның ішінде әсіресе сауда экономика, мұнай газ, энергетика, қаржы, көлік транзит, атом өнеркәсібі, туризм секілді негізгі салалар сөз болды. 2024, яғни келесі жыл Қытайда Қазақстан туризмі жылы болып жарияланды. Мемлекетаралық қарым-қатынастарды мүлдем жаңа деңгейге шығару үшін Қазақстанның да Қытайдың да орасан зор әлеуеті бар деп санаймын. Осы мүмкіндікті пайдаланып, құрметті төраға, сізді келесі жылы Қазақстанға мемлекеттік сапармен келуге шақырамын.
Жоғары деңгейдегі келіссөздерден соң Қасым Жомарт Тоқаев көрші елдегі танымал компаниялардың басшыларымен де жүздесіп, бас-аяғы 1 миллиард 300 миллион долларды құрайтын келісімдерге қол қойды. Ең қуантатын жағдай қол қойылған құжаттардың баршасы декларативті характердегі құжаттар емес, яғни ол құжаттарда мемлекеттің екі мемлекетінде нақты жауапкершілігі және міндеттемелер қарастырылған. Ал одан соң президенттің ресми сапарына орай өзі оқыған Тіл және мәдениет университетінде ұлыстас Әбу Насыр Әл-Фарабидің құрметіне мүсін ашылды. Енді қытайлық студенттер ұлы ойшылдың шығармаларын оқып, Қазақстанда туып өскен ғұламаның еңбектерімен етене таныса алады. Қытай ғалымдары мен жастарына философ жайлы бірқатар ғылыми еңбектер қолжетімді болады. Бұл қуантарлық жайт. Мен де кезінде осы оқу орнында тура 40 жыл бұрын білім алдым. Сондықтан бүгін Әбу Насыр Әл-Фарабидің мүсінін ашу мен үшін зор мәртебе. Университет қабырғасында президент өзі тәлім алған профессормен де кездесіп, студенттік шағын еске алды. Білім ордасы түлегіміз келеді деп дайындалып, оның студенттік кездегі бағаларын да шығарып қойған. Қасым Жомарт Тоқаев өзге тілде оқығанына қарамастан, сабақтарда кілең 4 пен 5-тік алған екен. Нұрай Құрақбай, Олжас Анаспаев, Еуразия, 1-ші арнасы. Интернет платформасы арқылы қызмет көрсететін таксистердің қанша пайыз салық төлейтіні белгілі болды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова мемлекет кірістер комитетімен бірлесіп пилоттық жоба әзірлеп жатқанын мәлімдеді. Бұл жүйе әсіресе шешімін таппай келе жатқан такси қызметкерлерінің жұмысына тиімді болмақ. Министрдің сөзінше, жауапты компаниямен келіссөз жүргізілген, жоба іске асқан жағдайда қызмет көрсетуші 4% көлемінде салық төлейді. Ол үшін әр таксист заңнамаға сәйкес жеке кәсіпкер ретінде тіркелу керек екен. Алайда азаматтардың негізгі жұмысы бар екені ескеріліп, басқа салық тәртібін енгізу қарастырылып жатқанын айтты. Неге 4% деп сұрауға болады ғой? Біріншіден, қазіргі уақытта делдал арасымен платформа Яндекспен бірге жұмыс істейтін делдалдардың арасында 4% ұсталады жаңағы кісілердің табысынан. Сондықтан сол 4%-ді қалдырдық. Бірақ олар бір төлем болып, жаңағы интернет платформамен өздері төлейтін болады. Тіл жанашырлар үшін сүйінші жаңалық. Енді қазақ тілін білу заңды түрде талап етіледі. Яғни белгілі бір азаматтар тобы қазақ тілінен тест тапсыруға міндетті болады. Бұл туралы стандарттау жөніндегі кеңейтілген ғылыми техникалық кеңесте мәлім болды. Міндетті тестілеуден мынадай санаттар өтеді. Магистратура мен докторантураға түсетін студенттер, мемлекеттік әкімшілік қызметтің А органының кадр резервіне енгізілген қызметкерлер, болашақ халықаралық стипендиясына үміткер талапкерлер, Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің академиясына түсуге үміткер студенттер және Назарбаев зияткерлік мектебінің оқытушылары. Бұл ереже 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енеді. Қымбатты көрермен, Республика күніне орай Еуразия 1 арнасы бастаған челлендж жалғасуда. Елорда маңындағы Қоянды ауылының нөмірі 2 мектебінің даярлық тобындағы балалар тамаша видео жолдапты. Бүлдіршіндерді дайындаған ұстаз Гүлмира Қадал екен. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев кемелұлы. Жарайсың, балалар Қазақстан Республикасының рәміздерін кім атап шығады? Жантөре атап отыр. Әнұран. Біздің челленджге қатысып, сіз де кіндік қаныңыз тамған жеріңіз, естен кетпес балалық шағыңыз жайлы естеліктеріңізді бөлісіңіз. Ол үшін Қазақстан 1TV KZ хэштегін белгілеп, әлеуметтік желіге видеоңызды жүктеңіз. Біз ішіндегі ең үздігін арнамыздан көрсетеміз. Әлемге әйгілі Криштиану Роналду ойын кезінде жанкүйердің ебедейсіздігінен жарақат алып қалды. Оқиға Босния және Герцеговина мен Португалия құрамасы арасындағы матч кезінде болды. Ойыншы алаң шетінде жүрген кезде онымен селфи жасау үшін фанаты алаңға жүгіріп шығып, абайсызда шабуылшының аяғын басып кеткен. Салдарынан Роналду біраз уақыт ақсаңдап жүрді. Десе де бұл 38 жастағы ойыншы үшін қатты бір зиян тигізген жоқ. Керісінше ол осы матчта дубль автор атанып, командасын алға сүйреді. Ойын 5-0 болып, Португалия құрамасының жеңісімен аяқталды.
Бүгінге осы ағайын, арнамыздан алыстап ақпараттардан қалысқап жүрмеңіздер, алда көреміз бағдарламасы. Дидарласқанша.